Ел Ньюс. Қазнеттегі ақпараттарға шолу. Күннің басты саны. Қостанай облысының шаруалары тәулік бойы жұмыс істеу кестесіне ауысып жатыр. Бұл туралы Қазправда кезет сайты хабарлап отыр. Себебі өңірде әлі 700 000 гектар астық жинау керек. Ауа райының құбылмалығына байланысты техника егістік алаңдарына 10-12 сағаттан артық істей алмайды. Сондықтан шаруалар екі ауысыммен тәулік бойы істеу туралы шешім қабылдады. Қостанай облысының әкімі бұл амалсыздан қолданылып отырған шара дейді. Түске дейін істеу мүмкін емес. Өйткені таңертең техника суықтан іске қосылмайды. Тәулік бойы жұмыс істеу еңбек өнімділігін күніне 65 000 гектарға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Бізге қарашаның 5-6-сына дейін астықты жинап тастау керек. Күннің басты жаңалығы. Еліміздің 11 инноваторына кремний алқабында біліктілігін арттыруға мүмкіндік беріледі. Бұл туралы BNews.kz порталы хабарлап отыр. Жақында Қазинно республикалық сайысының бірінші кезеңі аяқталды. Оған 500 адам қатысты. Оның жеңімпаздары кремний алқабындағы әйкілі университеттер, инновациялық компаниялар мен технологиялық инкубаторларға барып қайтады. Сайысты еліміздің инвестициялар және даму министрлігі технологиялық даму бойынша ұлттық агенттікпен бірігіп ұйымдастырды. Видеопост. Ел өңірлерінде Қазақстан аруы байқауына кастингтер өтуде. Қазнетте Атыраудағы сайысқа қатысу шарттары жайлы бейнеролик жарияланды. Барлығы 14 бойжеткен қатысуға ниет білдірді. Биыл байқауды өткізу ережелері өзгерді. Енді қыздар байқаудың ресми сайтына тіркелуі тиіс. Алғаш рет көлемі 1 миллион теңгені құрайтын қаржылай сыйақы тағайындалды. Ең басты жаңашылдық, әділ қазылар алқасы финалға шығатын 3 бойжеткенді таңдайды. Ал жеңімпазды тікелей трансляция кезінде халық SMS дауыс беру арқылы анықтайды. Блогинг. Ақтөбе облысының Құрылыс ауылындағы балалар мектептен шығарып жіберілді. Бұл туралы «Мой город» порталы хабарлап отыр. Қазір оқушылар Төбесі тесік мәдениет үйінде орналастырылған. Сынып бөлмелері дымқыл, сабақтар уақытылы жүргізілмейді. 11-ші сынып оқушылары екі бөлмелі жер үйдің ішінде отырады. Осындай нашар жағдайда олар бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындалуда. Жергілікті шенеуніктер мектептегі жөндеу жұмыстары 1-ші қарашаға дейін аяқталады дейді. Мектеп 30 жыл бойы жөндеуден өтпеген. Бұл жұмыстарға 87 миллион теңге бөлінді. Ел Ньюс теледидарды қарап, ғаламторды оқи жүріңіз.